Еуроодак киберкеңістіктен қауіп төндіретін шабуылдарға қорғаныстық күшейтуді. Интернет пен компьютер арқылы дұшпандық әрекеттер жиілеп отыр. Әр уақыт өткен сайын оның әсері күшейіп, зияны да орасан болып барады. Жаңартылған қорғаныс жүйесі жалпы еуропалық киберқорғаныс арқылы әлемдік желден келетін шабуылдардың алдын алуға және оны анықтауға негізделіп отыр. Бұл мәселе бойынша Еуроодаққа мүше көптеген мемлекеттер ынтымақтаса әрекет етпек ниетте. Еуропаодағы хакерлік шабуылдар немесе мемлекеттік сайттарды бұзу анықталған бойда дереу жауап беруге қабілетті төтенше жағдай механизмін жасамақша. Бұл қауіптерді бейтараптандыру мен айналысатын сарапшылардың және сертификатталған компаниялар резервінің болуын білдіреді. Еуроодақтың киберқорғаныс жүйесінің құрылысына 1,1 миллиард евро бөлу ұсынылып отыр. Оның 2/3 еуроодақтың жалпы бюджетінен түседі деген болжам бар.